Жаңа оқу жылының басында білім ордасына хиджаб киіп барған 9 оқушы қайтадан мектеп формасын киді. Олар 3 тілде оқытатын дарынды балаларға арналған мамандандырылған нөмірі 30-шы мектеп гимназиясының оқушылары. Ұзын көйлекпен орамал таққан бұл шәкірттер арнайы киім үлгісін сақтамаған үшін сабақтан шеттетілген болатын. Енді міне ұстаздар мен тәртіп сақшылардың жүргізген кешенді түсіндіру жұмыстарының нәтижесінде 9 оқушы мектепке қайта оралды. Мектебімізде бүгінгі таңда 1874 оқушы білім алуда. Бірінші қыркүйек айынан бастап, сол оқушылардың 9 қыз баласы орамалмен, кимешекпен келіп отырды. Түрлі мемлекеттік органдардың араласуымен, жеке түсіндіру жұмыстары жүргізу арқылы бірлесе жұмыстың арқасында 9 оқушымызда бүгінгі таңда кимешек орамалдарын шешіп сабақта отыр. Қала бойынша бізде 58.357 оқушы бар. Соның ішінде 156 оқушы оқу жылының басында орамал кимешекпен келген. Қазіргі таңда бірлескен жұмыстың арқасында қалалық білім бөлімінің білім беру бақылау департаменті және жергілікті полиция қызметкерлерінің арқасында, дін істері басқармасының кешен жұмыс арқасында 70-ден аса қыз баламыз ережеге сай, мектептің ережесіне сай мектеп формасын сақтап киіп отыр.